Жалғастырамыз. Бүгіннен бастап Дельта банк барлық құрылымдарындағы іс-әрекеттерін доғаруы тиіс. Осы мақсатта Ұлттық банк сотқа жүгінді, ал процесс аяқталғанға дейін қаржы институтының қызметін уақытша бақылайтын әкімшілік құрылмақ. Өйткені мұндағы депозиттердің барлығы да міндетті кепілдендіру бағдарламасына қатысқан, оған Қазақстан қаржылық орталығы да кепілдік беріп отыр. Ұлттық валютамен ашылған депозит үшін 10 миллион теңге, ал шетелдік ақшамен салынған депозит 5 миллион теңгеге дейін өтелуі тиіс. Бұған дейін 1 қазанда Дельта банк Ұлттық банкке қолдау бағдарламасына қатысуға қайта өтініш бергені бар. Әзірге мұндай қолдауға АТФ банк, Еуразиялық банк, Цесна банк және банк Центр кредит қана ие болып отыр. Капитализацияға 410 миллиард теңге бөлінген. Ескере кетсек, 2016 жылы Ұлттық банк қаржылық міндеттемелерін атқара алмаған үшін Дельта банк пен Қазинвест банктің лицензиясын жоюға ұйғарым шығарған, кейіннен оны бір жылға шегерген болатын.